Номер 9-ші дәріс. Терминдер микроорганизмдер әсерінен ет және балық өнімдерінің қасиеттерінің өзгеруі. Дәріс жоспары. Шырып бұзылу механизмімен ет сапасына әсері, еттің микробтық бұзылуына тұрақтылықты анықтайтын факторлар, етті консервілеу әдістері, тағам өнімдерінің тосқауылдар технологиясы концепциясы туралы түсінік. Шырып бұзылу механизмі. Ет және ет өнімдері микроағзалар үшін өте қолайлы орта болып саналады. Ет өндірісінде жалпы микроағзалардың тіршілік етуі мен болуы олардың биологиялық қасиеттеріне және даму шарттарына байланысты кері немесе оң әсер етуі мүмкін. Кері әсері ол микроағзалар ауру немесе улану көзі болып табылады және ет өнімдерінің бұзылуына әкеп соқтырады. Ал оң әсері антагонист микробтарының көмегімен көптеген жағымсыз микроорганизмдерден арылу. Оған қоса осы микроағзалардың болуы белгілі бір қасиетке ие ет өнімдерінің алуына септігін тигізеді. Еттің микробтар әсерінен бұзылуы. Етті тұрақты температурада ұзақ сақтау барысында процестер жүреді. Бұл процестер еттегі ферменттердің әсерінен туындайды, бірақ көп ұзамай бұл процеске шіріткіш микроағзалардың ферменттерінің әсерінен туындайтын процестер қосылады. Өзінің зат алмасу үшін мұндай микроорганизмдер ақуызды заттарды пайдаланады. Микроағзалар қолайлы температура мен ылғалдылыққа тез көбейіп, дами түседі. Сондықтан да осындай микроағзалардың ферменттерінің әсері автолиз үрдісіне қарағанда тез жүреді. Осының нәтижесінде ет шіри бастайды. Шіру процесі. Шіру микроағзалар тіршілігінің әсерінен ауыздық заттардың ыдырау үрдісі. Салқындатылған ет микроағзалардың дамуына өте қолайлы орта болып табылады. Мұндай микроорганизмдер сыртқы ортаға ет ұлпасының компоненттерін ыдырататын ферменттер бөледі. Етте дамитын микроорганизмдердің әр түрлілігі сақтаудың түрлі шарттары, яғни ол температура, ылғалдылық, жарық, санитарлық жағдай, түрлі жылдамдық пен еттің химиялық құрамының түрлі компоненттерінің өзгеруіне байланысты болып келеді. Етте жүріп жатқан процестер ыдырау нәтижесінде пайда болған қажетсіз және улы заттардың жинақталуына әкеп соқтырады. Осының нәтижесінде еттің органолептикалық көрсеткіштері нашарлап, етті тұтынуға қауіпті етеді. Етті технологиялық өңдеуден өткізудің және сақтаудың басты мақсаты ет шикізатын микробтық бұзылуға қарсы тұралатындай жағдайға жеткізу болып табылады. Әдетте еттегі шіріктің дамуы оның беткі қабатының аэробтар немесе факультативті анаэробтардың әсерінен басталады. Олар етке сыртқы ортадан келіп түседі де қосылғыш ұлпалардың қабаттарымен тереңге ене отырып дамиды. Әсіресе сүйек буындары мен ірі қан тамырларының маңайына шоғырланады, қозғалу жылдамдығы микроорганизмдердің қасиеттері мен сыртқы орта жағдайына тәуелді, ең алдымен сыртқы орта температурасынан тәуелді болып келеді. Еттің ұзақ уақыт сақталуы оның құрамындағы суға байланысты болып келеді. Жылқы және ешкі еттері шошқа мен сиыр етіне қарағанда шіруге бейім келеді. Сулы ет құрамында жетті мөлшердегі етке қарағанда шіруге бейім, құрама жем өнімдерімен бағылған жануарлардың еті балғын, жем шөппен бағылған жануарлардың етіне қарағанда шіруге қарсы тұру қабілеті жоғары болып келеді. Малды сойғанға дейін микроорганизмдермен байыту шаралары да бекітілген. Ол ауру мал, сойер алдында көп уақыт ашыққан мал. Малды сойғаннан кейін еттегі микроорганизмдер мөлшері көптеген факторларға тәуелді болып келеді. Микроорганизмдер ұшаның беткі қабаттарында немесе тереңгі қабаттарында болуы мүмкін. Ұлпалардың ішкі қабаттарына олар жануар тірі кезінде немесе сою кезінде енеді. Сыртқы қабаттардағы микроорганизмдер малды сойып болғаннан кейін пайда болып дамиды. Ұлпалардағы микроорганизмдер жануар тірі кезінде де сою кезінде де аз мөлшерде болады. Сондықтан да еттің микроорганизмдерге қарсы тұра алуына салқындату, сақтау және тасымалдау процестерінің дұрыс жүргізілуі ықпал етеді. Микроорганизмдерге қарсы тұра алу қабілеті. Сақтау кезінде микроорганизмдерге қарсы тұра алу қабілетіне температураға қарағанда ылғалдылықтың әсері көп болады. Жаз айларында етті ауа алмаспайтын камераларда сақтаған кезде шіру процесі тез жүреді. Себебі камераға жылы ауа кіргенде оның ылғалдылығы да арта түседі.
Иттегі бактериялардың дамуының максималды жылдамдығы ауа ылғалдылығы 90-95% болғанда байқалады. Сақтау кезінде микроорганизмдерге қарсы тұра алу қабілетінің арта түсуі мұздаған еттің бетінде кепкен қабаттың пайда болғандығымен байланысты болып келеді. Ет сапасының өзгеру сипаты мен ондағы микроорганизмдердің дамуына температураның да әсері бар. Температураның төмендеуі еттегі микроорганизмдердің дамуын тежейді және де осы әдіс етті консервілеу әдісі ретінде кеңінен қолданылады. Микроорганизмдер ферменттерінің әсерінен ауыздық заттардың шіруі, ыдырайтын ауыздардың қасиеттеріне, сыртқы орта жағдайы мен микроорганизмдердің түрлеріне байланысты жүреді. Шіру процесі басталған кезде пептидтер гидролизге ұшырайды және ауызды молекулалардың ірі немесе ұсақ бөлшектері мен амин қышқылдары түзіледі. Амин қышқылдарының дезаминденуі. Амин қышқылдардың ыдырау процесінің жиі кездесетіні дезаминдену болып табылады. Ол тотығу, гидролитикалық тотықсыздану мен молекула ішілік болуы мүмкін. Дезаминдеу процесі кезінде етте химиялық заттар жинақталады. Оксиқышқылдар, кетоқышқылдар, спирттер, аммиак, альдегидтер, өзге амин қышқылдар, қаныққан және қанықпаған май қышқылдары, сонымен қатар қышқылдар болады. Амин қышқылдардың дезаминдену кезінде жинақталған аммиак еттегі қышқылдармен қосылып тұздар түзеді. Сілті реакциясы пайда болады. Шіріткіш микроорганизмдерге қолайлы орта реакциясы бейтарап болғанда туады. Бұл көбіне ашыққан немесе ауру жануарларды сойғанда байқалады. Кей жағдайларда амин қышқылдар ыдыраған кездегі қышқыл заттардың көп жинақталуының әсерінен паштың қышқыл ортаға қарай жылжуы байқалады және шірудің алғашқы стадиясы ашу түрінде жүреді. Микроорганизмдер жасушасы ауыздар үшін қол жетімсіз. Микроорганизмдер сыртқы ортаға протеолитикалық ферменттер бөледі, олар еттегі ауыздардың гидролитикалық ыдырауына ықпал етеді. Ауызды заттардың микроорганизмдер бөлген ферменттер жүйесінің әсерімен шіруі көптеген сыртқы орта жағдайы, микроорганизмдердің түрі және ыдырайтын ауыздардың қасиеттеріне байланысты әр түрлі жағдайларда жүруі мүмкін. Ауыздар шіри бастаған кезде алдымен ауызды ферменттер түзіледі, сосын ұсақ полипептидтер мен бос амин қышқылдары пайда болады. Микроорганизмдер ауызды заттар ыдырағаннан пайда болған заттарды қорытып, оларды ары қарай түрлендіре түседі. Ауызды заттардың түрленуі аралық заттар арқылы жағымсыз иісі бар заттардың түзілуімен аяқталады. Аммиак, күкіртсутек, скатол, индол, крезол, фенол, меркаптан және тағы басқа. Ақырындап және үздіксіз ұшқыш май қышқылдары жинақталып, көмір қышқыл газы бөлінеді. Аммиак пен оксиқышқылдар микроорганизмдер ферменттерінің әсерінен гидролитикалық дезаминдеу кезінде пайда болады. Аминдер ерекше сипаттамаға ие және олардың көпшілігі улы болып келеді. Олар фенилаланин, тирозин, гистидин немесе ерекше сипаттамаға ие аминдер аргинин, лизин, аргитин болып табылады. Етті сақтау кезіндегі липидтердің өзгерісі. Етті сақтау кезінде липидтер көбінесе микроорганизмдердің әсерінен ыдырайды, дегенмен кейбір микроорганизмдер липидтерді тотықтыра және гидролитикалық ыдырату қабілетіне ие ферменттер бөледі. Құрамында қанықпаған май және төмен молекулалы май қышқылдары бар липидтер тотыға ыдырауға бейім келеді. Микроорганизмдердің липаздары липидтер гидролизін жылдамдатады. Гидролиз бен тотығуға негізделген триглицеридтердің ыдырауы етте бос май қышқылдарының органикалық перекистердің, ал кейінгі соңғы сатыларда әлдегидтердің, кетондардың төмен молекулалы май қышқылдары мен оксиқышқылдардың жинақтауына ықпал етеді. Аэробты жағдайға кейбір микроорганизмдер, зиндер мен бактериялар еттің көмір суларын толығымен көмір қышқыл газымен сутегіне дейін ыдыратады. Дегенмен кейде аралық заттар түрлі органикалық қышқылдар жинақталып қалуы мүмкін. Бұл кейбір ұлпалардың қышқылданып ашуына әкеп соқтырады, бірақ оның еттің иісі мен дәміне әсері аз. Ет көмір суларының анаэробты ыдырауы кезінде түзілетін заттар ПВК мен сүт қышқылы, сутегі, этанол, бутанол, ацетон, сірке және май қышқылдары. Осы заттардың кейбірі еттің иісі мен дәміне әсер етуі мүмкін. Анаэробты шіру.
Анаэробты шыру жануарларды амалсы сою кезінде туындайды, сонымен қатар есіне тандыру мен терісін сыпыру кезеңдерінің аралығы өте ұзаққа созылған кезде туындауы мүмкін. Мұндай жағдай туындаған кезде дамып жатқан бактериялар алдымен ішектің қалың қабырғасына енеді, сосын кеуде қуысының ішкі қабаттарына енеді. Анаэробты шыру бактериялары етті сақтау және салқындату кезінде көбейеді. Тушалардың беткі қабаттарда оттегі бар, сондықтан беткі қабаттарда анаэробты микроорганизмдер кездеседі. Шірік беткі қабаттан ақырындап ішкі қабаттарға тереңдей түседі. Анаэробты микроорганизмдер еттің ішкі тереңгі қабаттарына бөлме температурасына 1-2 тәулік ішінде 2-10 сантиметр, ал 0 градус температурада 30 тәуліктің ішінде 1 сантиметр тереңге ене алады. Анаэробты шырудың даму сипаты ет тушаларының беткі қабатында сілекей тәрізді сұйықтың пайда болуы, ол беткі қабаттың 1 сантиметр куб алаңында микроорганизм саны 107,5-ке жеткенде байқалады. Төменгі жылы температурада сілекейлі шырыштың пайда болуы микроорганизмдермен алғашқы залалдану немесе ауаның қатысты ылғалдылығына байланысты болады. Ауаның жоғарғы қатысты ылғалдылығы сілекейлі шырышты қабаттың пайда болуына ықпал етеді. Минус 1 градус Цельсийге жуық ауа температурасы кезінде шырышты қабаттың пайда болуы тоқтайды. Сақтау және тасымалдау кезінде ең көп кездесетін бұзылу түрлерінің бірі осы шырыштану болып табылады. Шырыштану. Шырыштанып бұзылған ет өзінің тауарлы құндылығын жоғалтады, оның беткі қабаты ылғалданып, қолға жабысып қалады. Қызыл түсті балғын ет алдымен ашық түске, сосын жасыл реңкке енеді. Шири бастаған тушаларда алдымен мойын жағы шири бастайды. Аэробты шыру жағдайында тұрған еттің жағымсыз иісі болады, дегенмен анаэробты шірген етке қарағанда иісі қатты жағымсыз емес. Орта реакциясы 7-8. Анаэробты шыру жағдайындағы еттің консистенциясы жиырлы қалған болады. Ет тушасының ұлпалары түрлі зақымданулармен шіруге төзімді болып келеді. Ет ұлпаларының сапасы ондағы судың, ауыз бен минералды заттардың, сонымен қатар pH ортаның қалыпты болуына байланысты. Әдетте аэробты және анаэробты шіруді жеке күйінде сирек кездестіруге болады, себебі бұл бір-бірімен қатар жүретін ақау түрі. Шіруді алғашқы стадияларында байқаған жөн, мұны бірқатар субъективті және объективті көрсеткіштердің көмегімен жасауға болады. Мұндай ақауды анықтаудың тиімді жолы қайнату, себебі температура жоғарылаған кезде ұшқыш қосындылар буланып жойылады. Қорытынды. Етті технологиялық өңдеуден өткізудің және сақтаудың басты мақсаты ет шикізатын микробтық бұзылуға қарсы туралатындай жағдайға жеткізу. Майлы еттің сапасын тексергенде еттің кішкене тілімін саусақ арасына сұқылап көрген жөн. Шири бастаған еттің иісі оның сілті жағылған қабатқа қойған кезде күшейе түседі. Анаэробты шыру процесінің дамуын байқау үшін тиімді әдіс еттің тереңгі қабаттарын кесіп, оның иісін, түсін, консистенциясын тексеру болып табылады. Мысалы, сан еті, етті немесе жауырын етін ағаш таяқшаның немесе пышақтың көмегімен кесіп көруге болады. Әдетте еттегі шіріктің дамуы оның беткі қабатының аэробтар немесе факультативті анаэробтардың әсерінен басталады. Назарларыңызға рахмет.